Ассалаумағалейкум, армысыздар, қадірменді көрермендер. Бүгінгі бұл видеомызда ең керекті тақырып жалпы көрермендермен кері байланыс дейміз. Жалпы о дегеніміз ең нақты 20 сұрақтарыңыз бойынша 20 нақты жауап беретін боламыз. Бұл жерден жалпы жауаптар, сұрақтар сіздердің өздеріңізді жазған комментарийлардан және де біздің жалпы электронды поштамызға келіп түскен барлық сұрақтардың жиынтығы болып табылады. Енді арасынан ең пайдалыларын, ең керек дегендерін таңдап отырмыз. Жай әшейін былайды сұрақтарды оның барлығын алмадық. Ең нақты 20 сұрақты алып отырмыз. Соңына дейін көріңіздер, өте қызықты болады. Өздеріңіз сұрақтарыңызға жауап таба аласыз деген үміттеміз. Ал бірінші сұрағымыз адамға күлкілі естіледі екен. 30 жыл арақ ішсем қашан өлем деп біреу сұрақ қойыпты. Алла, не деген сұрақ дейсіз ғой былай айтқанда. Жарайды. Қашан өлетін, қашан тірілетін тек қана ар жақта Алла ғана біледі. Біздер тек сіздерге қандай ауру әкелетінін, қандай ауруға алып келетінін, қандай жалпы қиыншылықтарға әкеліп туғызатынын 30 жыл арақ ішсең соны айтайық. Жалпы соңы анығын айтқанда цирроз болады. Яғни цирроз дегеніміз онкология, яғни рак дейміз ғой, бауырдың рагын алып келеді. Ол бірден рак болмайды. Бірінші басында жировой гепатоз болады. Яғни бауырдың майлануы. Не просто жировой гепатоз, именно алкогольный жировой гепатоз дейміз. Яғни алкогольдің кесірінен келіп туған именно бауырдың майлануы дейміз. Одан кейін не болады? Емделмегеннен кейін клеткалар өліп, фиброз болып, одан соңы цирроз болып келеді. Цирроз болған кезде барлығы кешіп келеді. Вот соны біз гарантия бере аламыз, бірақ қашан өлетінін біз айта алмаймыз. Ол жағын барлығы шешетін жоғарыдан. Кейінгі сұрақ, расторопша майы неге пайдалы депті. Расторопша майы біріншіден бағана айтқан көп жылдар арақ ішетін кісілер болатын болса, бауырлы өзіңіз білесіздей, жалпы клеткалары біртіндеп уже азайып кеткен, жалпы клеткалары бұзылып кеткен. Сол себепті расторопша майы бауырға бауыр клеткаларын түктеуге, айтқанда тазалауға, бауырдың фильтрациясын қайттан жандандыруға сол расторопша майын ішкен дұрыс. Күнделікті бір қасық, кішкентай шай қасықпен расторопша майын, ол аптеканың барлық аптекаларда бар. Өздеріңіз барып, расторопша майы бар ма деп сұрасаңыздар, сізге мынандай бір флаконда береді, ол қолжетімді бағада. Егер де көп жылдар бойы арақ ішіп, или болмаса сары аурудың гепатит болған болсаңыздар мысалға, міндетті түрде ол бауырға әсері бар. Сол себепті бұл именно расторопша майын күнделікті бір қасық іше отырып, өз бауырыңызды тазалап, және де гастритті емдемесе бола ма депті кісі. Жоқ, болмайды әрине. Но ұзақ бойы гастрит болған кісі егер емделмесе артрофический гастритке айналып кетеді. Ол дегеніміз мысалға метаплазия деген ауру бар, өздеріңіз интернеттен де қарап көрсеңіздер болады. Соңында не болады? Онкология алып келеді. Сол себепті егер сіздер гастрит болып, гастритке қандай да бір белгілері болатын болса, даже уже міндетті түрде емделгеніңіз дұрыс, соңы онкология айналып кетеді. Келесі сұрақ. Не пайдалы? Ет жеу ме немесе бауыр ма депті. Әрине бауыр. Өйткені бауырдың құрамындағы витаминдерге өте бай және минералдар болып келеді. Бірақ етпен қарағанда разницасы, еттің ішінде тоже витаминдер бар, конечно, кальций бар, магний бар, бәрі бар. Бірақ бауырдағы ішіндегі бауырдың клеткаларындағы болатындай, өйткені бауыр, любой, мысалы үшін қойдың бауыры немесе жалпы животный дейміз ғой, жануарлардың бауыры болатын болса, олардың барлығы білесіз, өзі бауыр фильтр ретінде барлық минералдарды өзіне сіңдіріп алғандықтан, оның ішінде витамин мен минералға бай болып келеді. Сол себепті оны жеген кезде өзімізге де витамин мен минералдарды жеткізіп беріп отыратын боламыз. Бауырды аптасына күн 3 немесе 4 рет жеген дұрыс. Кейбіреулер қалай ұнайды? Бір хиклей қуырады, жылайтынына жақсылап қуырған дұрыс, немесеңіз өйткені ол обработка өлтіру дұрыс па? Сол себепті еттен көрі бауырды жеген пайдалы болып есептеледі. Тәбетті көтеретін табиғи өнім қандай депті. Тәбетті көтеретін табиғи өнім корень айра деп атаймыз. Именно оны қайнатып, настойка істеп ішкен дұрыс. Күнделікті бір қасықтан 3 мезгіл тамаққа дейін аш қарынға ішіледі.
Ол корень айра деген, яғни айра деген өсімдіктің тамыры тоже аптекаларда бар. Байқаған боласыздар, мен сізге айтып жатқан кеңестердің барлығы қолжетімді бағада аптекаларда барлығы болады. Мен аптекалардың қайсысында болады деп айтпаймын, жарнама жасамаймын, бірақ сіздерге түсінікті болу үшін ол қайда бар, қай жерден алсақ болады деген сұрақтар ғой. Аптекада, тек қана аптекада бар өнімдерді сіздерге айтып жатқан жерім бар. Сол үшін егер тәбетіңіз болмай, тәбетіңізді ашатын, егер сізге бір табиғи өнім керек болатын болса, онда сол айра деген өсімдіктің тамырын қайнатып күнделікті тамақтан алдын ішетін болсаңыз, аппетитіңіз өте күшті ашылатын болады. Келесі сұрақ: аш қарынға кофе ішуге бола ма дейді. Аш қарынға ішуге болмайды, бірақ таңғы астан кейін ішкен дұрыс. Кофе өзі табиғи оксидант болып табылады. Күнделікті 1-2 кесе кофе ішетін болсаңыз өте пайдалы, бірақ таңғы астан кейін. Желательно таңғы асқа не жеу керек? Өткен видеоларда айтқам, яғни талшықты заттар жеу керек, яғни клетчатка дейміз. Таңғы асқа майды көбірек қосу керек. Өйткені күні бойы май тез сіңетін болады, асқазанда. Сол себепті кофені аш қарынға ішуге болмайды, бірақ таңғы астан кейін міндетті түрде ішсеңіз өте күшті пайдасын беретін болады. Келесі сұрақ: ең пайдалы таңғы ас депті. Ең пайдалы таңғы ас ол әрине кашалардан тұрады. Бірінші овсяной каша дейміз, сұлы кашасы, геркулес дейміз, мысалға обязательно сары май қосқан жақсы, яғни сливочный масло дейміз. Сары майлар қолдың майы немесе үйдің домашний май дейміз ғой, былай айтқанда, немесе сол магазиндікіде май болады, бірақ енді аса маргаринді қоса берудің қажеті жоқ. Бұл жерде асқазанға өте пайдасы күшті болады. Особенно именно егер ішіңіз қата беретін болса, таңертең кашаны көбейткен дұрыс. Яғни қандай кашалар? Просто андай манный кашалар болмайды. Именно осы сұлы кашасы, геркулес дейміз, яғни дәнді дақылдардан болған кашалар өте пайдалы болып табылады. Ал келесі сұрақ: суды қай уақыт ішкен дұрыс? Таңертең, күндіз немесе кешке депті. Жалпы суды күнделікті ішкен, міндетті түрде бір уақыт қойған, ұстанған дұрыс. Бірақ негізінде түскі сағат 12-1-ге дейін суды көбірек ішу керек. Таңертең тұрғаннан бастап, аш қарыннан бастап іше бересіз, және де түстен кейін сағат 1-2-ден кейін мөлшерін кішкене азайтасыз. Кешкісін сағат 6-7 кешкі астан кейін мүлдем азайту керек. Өйткені күні бойы ішкен судың уже нормасы сізде жеткілікті болып табылады. Сол себепті таңертең обедке дейін дұрыс көбірек ішу керек, обедтен кейін азайтасыз, кешкісін одан да азайтасыз. Сол дұрыс болып табылады. Келесі сұрақ: іш кебуге арзан және сапалы дәрі бар ма деп жазыпты. Арзан және сапалы дәрі бар, ол симет деп аталады. 80 миллиграммдық бір капсуланы күніне 3 мезгіл тамаққа дейін ішесіз. Бірақ қандай да бір дәрі ішпектен бұрын ол іш кебу неден болып жатқанын біліп алғаныңыз дұрыс болады. Сонда емдеуге өте қолайлы және де қауіпсіз болып табылады. Қалған уақытта жалпы салауатты өмір салты, әрине дұрыс тамақтану керек. Сол себепті болады. Енді келесі сұрақ: шаш түсуі неден болады дейді. Шаш түсуі, ағайындар, основном өт тамбауынан, өттің қатып қалған, яғни желіштің көп жақсы жүрмеуінен болып табылады. Тырнақ, не только шаштың, тырнақтың түсуде, тырнақтың сынуы да содан болады. Егер сіз өтіңізді дұрыс таматында жағдайға келтіретін болсаңыз, дұрыстың жұмыс, өттің, именно желіштің дұрыс шығатын егер қамтамасыз ететін болсаңыз, онда шашыңызда түспейді, тырнағыңыз сынбайды. Барлық мәселе сол өттің тамбауынан болып табылады. Сол үшін өтіңізге көбірек мән беріңіздер, ағайын. Қан сұйылту үшін халықтық және үй жағдайында ем-дом бар ма депті. Бар, әрине. Егер қаныңыз қою болатын болса, қан сұйылту үшін көбірек дәл сол үйдегі бар нәрсе лавровый лист дейміз, лавр жапырағы дейміз, және де куркума өте жақсы пайдасын береді. Лавровый листі көбінесе тамаққа қосқан өте дұрыс болып табылады. Егер қаныңыз қатты қою болатын болса, лавровый листі 100 грамм суға 2 жапырағын қайнатқан дұрыс. Қайнатқан кезде де 10-15 минут кәдімгі қайнау керек, 10-15 минуттай қайнап болу керек. Одан кейін лавр жапырағын алып тастайсыз да, ол суды кішкене суытып ішесіздер.
ыстық күйінде ішу болмайды, суытып ішесіздер. Вот сол кезде қаныңыз сұйылатын болады міндетті түрде. Келесі сұрақ, онкология жағдайында, яғни онкология кезінде тамақтануды қандай өзгерістер енгізуге болады дейді. Әрине, онкология кезінде жануарлардың белогын азайту керек. Жануарлардың майларын, еттерін дейміз ғой, мысалы үшін ет, жұмыртқа, творог, сүзбе дейміз, сондай сүтті дақылдар мысалға. Олардың орнын наоборот жаңғаққа, гречкаға ауыстырсаңыз дұрыс болады. Сонда жалпы раковый клеткалар дейміз, раковый клеткалардың өсуін, дамуын бәсеңдетеді және баяулататын болады. Сол себепті бұл жерде именно рацион, енді көбіресе онколог врачтың өзі сіздерге диета жазып беретін болады міндетті түрде. Бірақ өзіңіз білмей жатқан болсаңыз, көбінесе осы именно белоктардан азайту керек. Яғни қантты, бірінші очередь қантты азайту керек, оны білесіздер. Келесі сұрақ, ыстық шай ішу қауіпті ма дейді. Қауіпті, өйткені мынау ыстық шайды ішетін болсаңыз, өңештің онкологиясын дамытатын болады. Хоть ол ыстық шай болсын, немесе ыстық су болсын, разница жоқ. Просто кішкене суығаннан кейін ішсеңіз болады ғой. Просто біреулер ыстықтайынан, қыстың күні әсіресе, жаздың күні ыстық шайды ішеміз ғой, бірақ қатты ыстық ішпейтіндер, бірақ қыстың күні шаршап келіп, немесе мұндай шөлдеп келіп, ыстық шайды ішуге болмайды. Өңештің онкологиясын дамытады, Сол себепті. Келесі сұрақ, ауырған кезде өзіңді тамақтануға зорлау керек па? Әрине, зорлау болмайды ғой. Адам өзі иммунитеті өзі күресу керек. Мысалға, адамның ауырған кезде температура не үшін шығады? Не үшін дене қызуы не үшін шығады? Өйткені сіздің иммунитетіңіз вируспен, яғни күресіп жатыр. Сол себепті температура шығады. Дұрыс қой? Енді екінші мәселе, бұл жерде именно сол иммунитетке не тартатын болса, не қалайтын болса, соны жеу керек. Мысалға, көп адам айтады, сұйық сорпаны ішу керек, егер тартпай жатқан болса, ол сорпаны қалай жесін? Ол құсып жібересің ғой соңынан кейін. Сол себепті не тартып жатыр, сол жеу керек. Не үшін ауырған кезде, тұмау немесе воспаление болған кезде иммунитет өзі определенный бір тағамды қалайды, сізге соны жеткізетін болады. Сол тағамды тауып жеу керек. Сонда иммунитетіңізге өте қатты көмектескен боласыздар, ағайын. Қандай каша пайдалы және қандай каша зиян? Зиянды кашалар олар көбінесе манный каша болып табылады. Бұл ор дейміз. Неге кетсеңіз, оларда оболочка жоқ. Сол себепті зиян болады. Неге зиян? Асқазанға зиян. Сіз егер изжога, ішқатумен болатын болсаңыз, онда міндетті түрде ол кашаларды қандай кашаға ауыстыру керек? Яғни клетчаткаға бай, сол баянткенде гречневый каша, овсяной каша, геркулес дейміз, соларға ауыстырғаныңыз жөн. Және де егер ішқату болатын болса, ол кашаларға қантты салмағаныңыз дұрыс, қант салмай-ақ қойыңыздар. Өте жылайтын оған май салсаңыз өте дұрыс болады. Келесі сұрағымыз, шикі сәбізді гастрит кезінде жеуге бола ма депті. Жоқ, болмайды әрине. Ол шикі сәбіз, ол әрине витамин болып табылғандықтан, основном асқазанда қышқылды көбейтіп жібереді. Сол себепті гастрит қай уақытта көбейеді? Гастрит көбінесе асқазанда қышқыл көбейіп кеткен кезде Helicobacter pylori деген бактерия бар, соның дамуына алып келеді. Сол себепті шикі сәбізді жеуге болады, бірақ гастрит кезінде жеуге болмайды. Келесі сұрақ, қай жағымен ұйықтаған дұрыс депті. Дұрыс қой енді. Негізі ұйықтаған кезде адам шалқасынан жатқан дұрыс, бірақ көп адам оның шалқасын жатамайды. Основном енді біздің кеңесіміз болатын болса, оң жағыңызбен жатқаның дұрыс, егер сіз жасыңыз 50-ден асқан болса. Не себепті? Асқазаннан бөлінетін жылыш, яғни өттен бөлінетін жылыш асқазанға түспеу үшін. Көбінесе 50-ден асқан кісілер сондай жағдайлар болады. Сол себепті оң жақпен жатқан дұрыс болып табылады, ағайын. Келесі сұрақ, гастриттің себебі Helicobacter pylori ма, әлде басқа ма дейді. Әрине, Helicobacter pylori, бағана айтып өткендей, именно сол асқазанның қышқыл сферасында, именно қышқыл кезінде пайда болатын бактерия болып табылады. Гастриттің серігі, яғни спутнигі болып табылатын сол
хеликобактер пилори деген бактерия гастритті алып келіп туғызады. Яғни гастрит хронический болуы мүмкін, острый гастрит болуы мүмкін. Мысалға, сол қышқыл именно қышқыл сферада, яғни ортада ол өте қатты дамитын болады. Соңында бағана айтқандай онкология алып келетін жағдайлары бар. Сол себепті мынау именно хеликобактер пилори ең маңызды және ключевой именно сол бактерия именно гастритті әкеліп тудыратын. Сол себепті оны асқазандағы қышқылды қалай азайтамыз? Ең басты азайтатын жақсы фишка дейміз ғой, былай айтқанда. Оның сізге қалаған врачыңыз айтуы мүмкін, ол болса диета. Диетаны дұрыс сақтай алсаңыз, асқазаныңызда ешқашан проблема болмайды. Ол дегеніміз өздігінен қабылдап жүрген диета емес, міндетті түрде дәрігер назначение берген диета болып табылады ағайын. Онсыз болмайды. Келесі сұрақ, ұзақ жүгіру пайдалы ма дейді. Ұзақ жүгіру, негізі жүгіру пайдалы, бірақ ұзақтығы 20-30 минуттан ұзамау керек. Неге десеңіз, 20-30 минуттан уже ары қарай жүгіретін болсаңыз, онда нагрузка қайда болады? Буындарға, суставтарға именно нагрузка болады. Одан 1 сағат, 2 сағаттан асып кететін болса, ары қарай бара-бара не болады? Ревматоидный артрит, артроз дейміз ғой мысалға. Сол буын ауруларға алып келе беретін болады. Сол себепті, егер әрине сіз спортсмен болмасаңыз, спортсмен өйткені спортшылар көбінесе олар үйреніп қалған. Егер сіз кәдімгі қарапайым адам, біресе жүгіретін, біресе жүгірмейтін, есінен шығып кетеді жүгіретін, күнделікті жүгірмейтін болсаңыз, онда 20 минут, 30 минуттан артық жүгірмеңіз дұрыс. Сонда ешқандай нагрузка болмайды. Атак жүгіру өте пайдалы нәрсе. Қанға да, жалпы қан жүруіне де, кровеносный полный системаға да, даже жүйке система, нерв системасына да өте пайдалы жүгіру. Стресс болмайды, дұрыс қой. Сол себепті жүгіру өте пайдалы. Ал келесі сұрақ, сұйықтықты жеткілікті ішіп жатқанымды қалай білсем болады депті. Сұйықтықтың жеткілікті емес, сіз тек қана былай айтқанда бізге сигнал, ол зәр, яғни мочаның түсі дейміз ғой. Егер сіздің зәріңіз, яғни моча дейміз, жалпы қою қызыл қызғыштау болатын болса, онда су жетпей жатқан деседі. Егер негізі зәрдің мочаның түссіз, яғни прозрачный болу керек, сол кезде сіз жеткілікті екенін білсеңіз болады. Организм өзі сигнал береді. Сол себепті мочаңызға көбінесе мән беріңіз, көңіл бөліңіз деп атқан жеріміз. Адам қанша су ішу керек? Адам, енді эксперттер күніге естіп отырсыз ғой, негізі күнделікті адам 1,5 литр, 2 литр су ішу керек. Қандай адам болсын, үлкен адам болса да, кішкене жоқ. Адам су ішу ең басты мәселе, ол жерде әр 10 килограммға 200 грамм су ішу керек. Яғни 200 грамм 1 стакан су 10 келіге. Егер сіз 50 килограмм салмағыңыз болатын болса, онда 1 литр су. Егер салмағыңыз 100 келі болатын болса, онда 2 литр су. Сол себепті 10 килограммға 200 грамм су. Соны адаспаңыздар. Құрметті көрермендер, осындай сұрақ-жауаптар мәселесі көбейе берсін десеңіздер, біздің электронды поштамызға немесе осы видеоның астына комментарийға сұрақтарыңызды жазып кетсеңіздер болады. Келесі видеоларда міндетті түрде сіздің сұрағыңызды эфирге шығаратын боламыз, және де оған жауап тауып беретін боламыз. Сол себепті дендеріңіз сау, еліңізге тыныштық тілейміз. Сіздермен болған доктор Шерхан, сау болыңыздар.